Дельта штамының таралуына байланысты соңғы екі аптада елімізде коронавируспен ауырғандардың саны екі есе көбейді. Вирустың мутацияға ұшырауы салдарынан балалар жиі ауруда. Сондықтан Қазақстанда 12 жастан бастап балаларды вакцинациялау мәселесі қарастырылып жатыр. Бұл туралы санитариялық эпидемиологиялық бақылау комитетінің төрағасы Айжан Есмағамбетова хабарлады. Вакциналау елге американдық Pfizer препараты түскен кезде мүмкін болады. Ал препараттың алғашқы партиясы 4-90-да келуі тиіс. Жалпы Қазақстанда 12-18 жас аралығындағы 2 миллион адам бар. Дельта штамының таралуына, вирустың үнемі мутацияға шырап отыратынына байланысты, қазір балалар жиі аура бастағанын растаймыз. Сонымен қатар, қазір біздің алдымызда тұрған міндет ересектерді ғана емес, балаларды да қорғау. Әрине, балаларды вакциналау олардың ата-аналарының рұқсатымен ғана жүргізілетін болады. Ал Pfizer вакцинасы Қазақстан азаматтарына толықтай жететіндей мөлшерде күзде жеткізіледі. Бұл туралы санитарлық-эпидемиологиялық бақылау комитетінің ресми өкілі Ержан Байтанаев айтты. Сондай-ақ бір компонент Sputnik Light вакцинасын жеткізу бойынша Ресеймен де келіссөздер жүргізіліп жатыр. Алайда келісім шартқа қатысты өзге мәліметтер жарияланбайды. Еске салайық, елімізде қызмет көрсету саласының мамандары екпенің бірінші компонентін 10 тамызға дейін, ал екінші бөлігін 1 қыркүйекке дейін салдыру керек. Бұл вакцина бір дозалы вакцина. Бұл вакцинаның тиімділігі 80%-ға дейін құрайды. Және бұл ең бастысы бір дозалы. Кейбір азаматтарымыз екі рет салғызғысы келмесе, осы Sputnik Light вакцинасын салдыруға болады.